Армысыздар, құрметті достар, назарларыңызға Қытай күнтізбесі бойынша баршылына арналған болжамның қысқаша нұсқасын ұсынамыз. Алдағы уақытта біздің арнамызда толық нұсқасы шығатын болады. Алдымыздағы жыл икемді, батыл мінезді баршылы. Баршылының өмірімізге енуіне аздаған күндер қалды. Қытай күнтізбесі бойынша баршылы белсенділікпен, батылдықпен, сондай-ақ ашушаңдықпен ерекшеленеді. Барыс тәуекелшіл, өзіне сенімді, жігерлі әрі икемді адамдарды жақсы көреді. Баршылында бар қабілетіңізді іске қосып, өзіңізді дәлелдеуге таптырмас уақыт. Бұл жылда бірінші қадамды жасай білгендердің айы оңынан туады. Әсіресе, шығармашылық пен кәсіпкерлік саласындағы адамдар үшін тәуекел ету мен сенімді қадам жасау ең дұрыс шешім болмақ. Ал енді жыл санаудағы әр белгі өкілдеріне арналған қысқаша болжамдарға кезек береміз. Тышқан жылы, махаббат. Тышқандардың махаббатты жолы болғалы тұр. Барыс, басы бос тышқандарға өзінің жартысын табуға зор мүмкіндік береді. Денсаулық. Тышқан жылғыларға ас қорыту қызметіне қатысатын барлық дене мүшелеріне абай болу керек. Бұл ретте тамақ жеу режимі мен оның сапасына да мән берілген дұрыс. Ақша мен жұмыс. Жұмыс жағынан да баршылы тышқандарды қуантады. Баршылында көптеген тышқандардың жолы болып, қалаған қызметіне қол жеткізеді. Оның үстіне тышқандардың пысықтығы мен алға ұмтылғыштығы зор нәтиже береді. Бар күшіңізді салып, жауапты шешім қабылдай біліңіз. Сыйыр жылы. Махаббат. Басы бос сыйыр белгісіндегі жандарға өмірлік серігіне айналатын жан жолығады. Денсаулық. Ұйқы режимін қайта қалпына келтіруге кеңес береміз. Ақша мен жұмыс. Баршылы барынша тыныш, сондай-ақ сыйыр белгісіндегілердің жиі жалқаулыққа салынатын уақыты деп болжанады. Іштей өз жалқаулығыңызды жеңіп, өзіңізді қамшылап, әрекет етуге бағытталсаңыз, өз кәсіби салаңызда орташа немесе одан да жақсы нәтижелерге жетуге мүмкіндік бар. Жылдың соңына қарай өте маңызды оқиға орын алуы мүмкін. Сол оқиғаның салдарынан жеке жүйеңізге азмыш салмақ түскенімен көп ұзамай бәрі ұмыт болады. Баршылы. Махаббат. Барыстардың жеке өмірінде баршылында анау айтқандай үлкен өзгерістер күтілмейді. Денсаулық. Тыныс алу жүйесіне өте абай болыңыз. Ақша мен жұмыс. Бұл жылды барыстар 12 жыл күтті. Баршылы соңғы рет 2010 жылы болған. Өз өзіңізді ұстай білу, өзіңізге деген сенімділік, сондай-ақ тепе-теңдікке қол жеткізуге көмектеседі. Баршылығылар өздерінің нені қалайтынын, қандай шешім қабылдайтынын жақсы біледі, алайда өзгелердің провокациясына ілесіп кетпеген жөн. Келер жылы қаласаңыз жұмыс ауыстырып, немесе көптен жоспарланған саяхатқа аттануға болады. Қоян жылы. Махаббат. Жақын адамдармен жақсы қарым-қатынаста болу үшін барлығын жасаңыз. Жақындарыңыздың махаббаты, сондай-ақ қолдауы сізге барлық салада жетістіктерге жетуге мүмкіндік береді. Денсаулық. Астрологтар өздеріңізді шаршатып алмауға кеңес береді. Денсаулыққа салғырт қарудан аулақ болған жөн. Ақша мен жұмыс. Келер жылда барыстардың қолдауы қатты сезіледі. Ойлағаныңызды жүзеге асыруға барыстың төзімділік қасиеті сізге беріледі. Ең бастысы, қаржылық сұрақтарға келгенде өте сақ болған жөн. Ойланбай шешім қабылдау қолдағы бар қаражаттан айырылып қалуға кеп соғуы мүмкін. Ұлу жылы. Махаббат. Отбасылы жандар бұл жылы керемет жерлерге барып, естен кетпейтін демалыс ұйымдастыра алады. Ал бойдақтар жылдың ортасына қарай өз махаббаттарын кездестіруі әбден мүмкін. Денсаулық. Физикалық белсенділікті арттырыңыз. Әсіресе, бір орында отырып жұмыс жасайтын ұлулар үшін физикалық белсенділік ауадай қажет. Ақша мен жұмыс. Алдағы жыл қызықты оқиғаларға толы болады. Ұлулардың барлық салада жол ашық, көптеген ұлулар қаржы жағдайын едәуір көтере алады. Ал шығармашылыққа жақын жандар танымалдыққа ие болып, тіпті халықтың сүйіктісіне айналуы мүмкін. Алайда ең басты ережені естен шығармаған жөн. Барыстың мықты қолдауына ие болу үшін барлық адамдардың алдында адал болуыңыз керек. Жылан жылы. Махаббат. Жеке өміріңізде таңдау алдында қалуға дайын болыңыз. Таңдаған адамыңыз сіздің өмірлік серігіңізге айналуы әбден мүмкін. Денсаулық. Жаман әдеттерден арылыңыз, әсіресе шылым тартатындардың өкпеге қатысы күрделі мәселелері туындауы мүмкін. Ақша мен жұмыс. Жыландардың алдында жаңа мүмкіндіктер есік ашылады. Әсіресе жұмысында бірталай керемет мүмкіндіктерге ие болады. Жыландар өздерінің табандылығы мен еңбекқорлығының арқасында қалағанына қол жеткізеді. Сонымен қатар позитивті әрі өсу жолына түскен адамдардың жанында болу өте маңызды. Ал мәселелерге тап болып жүретін күрделі адамдардан бойыңызды аулақ ұстаңыз. Жылқы жылы. Махаббат. Баршылы жайлы болады.
жылқылар отбасы құндылықтарды сақтай отырып, үйінің берекесін кіргізеді. Жеке өмірлерінде де жақсы өзгерістері болады деп күтілуде. Денсаулық. Денсаулықты бабында ұстау үшін жаңа жылдан бастап жүйелі жаттығулар жасауды қолға алыңыз. Әсіресе, йога сіз үшін таптырмас дүние болмақ. Ақша мен жұмыс. Мәселе ақшаға келіп тірелер болса, ең алдымен ішкі даусыңызды тыңдаңыз. Барыс жылында ішкі даусыңыз сізді ұятқа қалдырмайды. Жылдың бірінші жартысында жұмыс ауыстырып, немесе көшу жоспарларын жүзеге асыруға болады. Қой жылы. Махаббат. Барыс жылы отбасын құрып, оның керегесін нығайтуды қажет ететін жыл. Дәл осы отбасылық өмір сіздің жолыңызды ашады. Денсаулық. Қарқынды жылдамдықпен әрекет етудің жағымсыз тұстары көп болуы мүмкін. Сол себепті де қолайлы екпінде әрекет етіп, нақтылықты жалау етіңіз. Ақша мен жұмыс. Барыс жылы кәсіби қабілеттеріңізді шыңдай түскен жөн. Ешкімнен артта қалмас үшін өзіңізді дамытып отырыңыз. Қаржы жағынан өзгерістер байқала қоймайды. Ең бастысы, дағдарысқа кіріп кетпес үшін өте мұқият болғайсыз. Мешін жылы. Махаббат. Жеке өміріңізде эмоцияларыңызды бақылауда ұстап, жақындармен туындайтын ұрыс-керістерден аулақ болғайсыз. Денсаулық. Демалысыңызды кейінге қалдыра бермей, уақытылы демалып тұрған жөн. Теңіз жағасында тынығу сізге моральдік жағынан да, физикалық жағынан да тынығуға зор мүмкіндік береді. Ақша мен жұмыс. Барыс жылы бастала сала, мешіттер сәттіліктерді бағындыра бастайды. Барыстың қолдауы өте күшті. Өзгерістерден қорықпай, әр өзгерісті жаңа мүмкіндік деп қабылдап, көзқарастарыңызды да өзгертуден жүрексінбеу керек. Ал жылдың екінші жартысына қарай, қаржы жағынан сәттіліктер көбейеді. Тауық жылы. Махаббат. Басы бос белгі өкілдерінің өмірінде тыныштық байқалады. Ал отбасылы жандар отбасымен бірге жылдың соңына қарай керемет демалыс өткізіп, түсінбестіктерді жеңеді. Денсаулық. Дәрумендерді қабылдаңыз. Әсіресе, өтпелі мезгілдер кезеңінде әлсіздікке жол беріп қоймас үшін қажетті дәрумендер циклын қабылдап отырыңыз. Ақша мен жұмыс. Тауық жылғылардың өмірінде барлық салаларда сәттіліктер байқалады. Барыс сіздерге де үлкен мүмкіндіктерге жол ашпақ. Ең бастысы, нені қалайтындықтарыңызды біліп, нені істеу керек екенін түсінсеңіздер жеткілікті. Қадамдарыңыз сәтті болады. Жалпы айтқанда, барыс жылы белсенді әрі өнімді жыл болады. Ит жылы. Махаббат. Басы бос ит жылғылардың өмірінде де тыныштық байқалады. Мәні жоқ танысуларға жүгіре бермеңіз. Себебі, жеңіл басталған қарым-қатынастар ешқандай да жақсылықпен бітпейді. Денсаулық. Буындарыңызға бай болыңыз. Сондай-ақ, қауіпті жерлерден сақ болған жөн. Қаржы мен жұмыс. Ішкі рухыңызды шыңдай түсіп, өзіңізді барлық салада дамыту сізге тапсырылатын басты тапсырма. Көзім қызықты деп алдамшы нәрселерге алданып қалмаңыз. Себебі алдамшы дүниелердің кесірі көп деді. Барыс жылында мақсатыңызға жету үшін позитивті көңіл күй мен төзімділік қажет. Доңыз жылы. Махаббат. Сүйікті адамыңызбен арада қиындық туындауы мүмкін. Егер эмоцияларыңызды бақылауда ұстай білсеңіз, барлық шиеленістерді, туындаған мәселелерді шеше аласыз. Денсаулық. Тым ауыр жұмыстардан аулақ болғайсыз. Қол немесе аяқ шығарып алу қаупі жоғары. Барлық әрекет норма шеңберінде болуы тиіс. Ақша мен жұмыс. Жалпы, доңыз жылында туғандарды барыс жылында көптеген жағымды өзгерістер күтуде. Ең бастысы, өз ақылыңызға жүгініп, барлық жағдайды бақылауда ұстай біліңіз. Аңғарымпаздылықтың да көп пайдасы тиеді. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.